Историко-культурный комплекс «Алтай, колыбель тюркской цивилизации» может войти в число мирового наследия ЮНЕСКо. На Востоке побывала делегация, в составе которой ученые из Франции, Бельгии, Японии и России. Данную идею еще в прошлом году, озвученную руководством ВКГТУ, поддержали ученые. Сразу по прибытию в Усть-Каменогорск гости просто не могли не ознакомиться с лабораторным комплексом университета. Как истинным ученым им было интересно узреть техническую мощь вуза. Они своими глазами увидели лабораторные процессы и использование современных технологий. Передвигаясь по современному зданию университета, ученые словно через портал попали в эпоху бронзы, в прошлое. Они стали первопроходцами в музей университета Большой Алтай, который не имеет аналога в стране. Представители ЮНЕСКо, побывавшие во многих странах мира, отметили, что данный музей превосходит своим видом, экспонатами и такими технологиями, как визуализация и акустическое сопровождение. В этот же день делегация из стен университета переместилась на природу, чтобы увидеть памятник эпохи бронзы Ахбаур. Около 80 рисунков и петроглифов, которые по сей день сохранились на камнях, повествуют о бытии и культуре древних саг. Well, it's a huge impression. It's my first day in Kazakhstan. I'm already here in the Altai, discovering this wonderful place. It's a magical place. We know that people were there 3,000 years ago, and at the same time, we don't know. We know just tiny things, only tiny things, and the rest we'll have to fill the gap, and we'll fill the gap with hypotheses, with dreams, with imaginations, and with legends, and thanks to all this process, we can feel something of their presence, here. They are present and absent at the same time. And what I think is that to be human, to be really human, you must not have only a future. You have to have a past. You have to feel to belong to an endless chain, a very long chain of human beings. And you have to feel that you have something to protect and something to transmit, just to be human. Instead of that, you'll become only a consuming machine. And I'm very scared about this type of future. That's why I think that places like that should be protected, developed, and more people should visit and learn about all their ancestors. Мен Жапониядан келген едім. Жапонияның ұлттық этнология музейі деген бір мұражайда жұмыс істеп жүрмін. Мамандығым этнограф. Мен 4 жылда Қазақстанда тұрып, қазақтың өмірі туралы, салт дәстүрлері туралы зерттедім. Бірақ сол көбіне қазіргі заманның салт туралы зерттегенмін. Осы жақында ғана археологияға да қызық пайда болды. Сосын бүгін осында жерге бірінші келіп отырмын. Осы өте тамаша жер.
осы баяғы заманда өмір қандай болған екен деп соны ойлап қарап отырмын. Көшпелі өмірі болған ба, немесе отырғыш өмірі болған ба, сосын өмірге байланысты, қалай айтсам, тұрмысқа байланысты өмірге деген көзқарасы да ерекше болады деп ойлаймын. Қоғамның өзгерісімен сол өмірге деген көзқарасының өзгерісі бір-біріне қалай байланысты болады, соны ойлап отырғанмын. Осы енді оны қалай айтсам, талабын кешіріңіз, оның жауабын табу өте қиын, сол бір күннің ішінде болмайды. Бірақ сол енді зерттеуді жалғастыру үшін тек кітаптан оқымай, осындай жерге келіп көру деген өте қажет деп ойлаймын. Осы тамаша жер болашаққа дейін сақталсын деп тілеймін. На самом деле, вот мы, как наука генетика, мы были так далеко от истории, но наша любимая наука, она привела нас в такие удивительные открытия и в такие... Мы сейчас вот в начале большого пути, когда мы с помощью генетики мы узнаем какие-то вещи о прошлом, которые раньше были недоступны. И вот мое личное открытие Алтая, это, конечно, с Зейнулы Самашева, с нашего знаменитого архитектора. И то, что он пригласил нас исследовать Великие Сазы, золотого человека, и то, что у нас так быстро все получилось, что тоже нереально для наших исследований. Я думаю, здесь есть вот помощь наших аруахов, тех людей, кто то, что сейчас говорили, то, что у нас в прошлом, и то, что у нас в настоящем, вот это времен связующая нить, она не бывает без определенной духовности, да. И вот то, что мы сейчас в программе, вот в одной вот истории культуры Великой степи, которую вот Мируэрт Куатовна грамотно руководит, и вот этот семинар, который круглый стол, его так назвать, сегодня был действительно удивительный день, когда мы от новых технологий 3D, принтинга, детали, импланты, новые покрытия, сплавы металлов, и мы оказываемся здесь, в нашем далеком прошлом. То есть мы сделали сегодня ракурс от будущего к прошлому, да? Мы заглянули в обратную сторону. И реально, когда ты вот здесь, тебя все мысли абсолютно покидают, ты начинаешь жить этой историей, ты начинаешь чувствовать и думать, что древние люди, они были такие же романтики, как мы, они не ленивые были, стучали для того, чтобы изучали звезды. То есть это любопытство природное, это романтика, это почитание. Для чего они рисовали? Чтобы за ними пришли другие поколения, увидели это и передали дальше свои знания другим. И другого способа, как надписи на камнях, тогда еще не было. Тех сплавов, как сделать оружие или золото, нужно было молиться природе. И вот это вот одно из мест, где люди направляли всю свою духовную энергию с тем, чтобы она помогала двигать эту нашу историю человеческую. И поэтому я действительно вот не могу даже собрать в кучу все свои мысли, потому что вот здесь, когда ветер свистит в ушах, когда эти древние камни, которые видели столько, и я специально привезла наших вот молодых, это вот Инужебек, которая сама руками делала Великие Сазы, да, и Эльмира, которая руководит этим направлением, чтобы они почувствовали, потому что когда ты что-то делаешь, ты должен давать свое отношение. И я желаю успехов и вот этому месту, вообще Алтай, как колыбель народов, это действительно то, что говорили, это большой перекресток. Здесь такая творилась история, к сожалению, которую мы сейчас потихоньку раскрываем. И в каждом месте нас ждет открытие. И этот город, который действительно у нас
промышленный город, известный город, университет. Столько впечатлений, столько гостей, столько хорошей позитивной энергетики здесь. Всем желаю благополучия, согласия, и чтобы мы вот так вот техники, лирики с физиками, историки и генетики могли находить общий язык. Ну, на самом деле ЮНЕСКО действительно открывает, когда вот места и вносит особо в список особо охраняемых. Наверное, если мы это все защитим пластиком и чем-то, это не будет уже давать вот ту энергетику это место. Реально нужно сделать место посещаемым. Нужно сохранять то, что разрушается. Но действительно, тут вот я согласна с тем, стояло 10 тысяч лет и будет стоять еще. Если это залить все лаком и какими-то этими, это потеряет свое вот это. То есть это такой исторический заповедник, который нужно сохранять в первозданном виде. Самое главное не допускать искусственного разрушения. Самое главное сделать сюда настоящие вот такие вот экскурсоводы, какой у нас сегодня экскурсовод, да? Они должны давать путь к новым знаниям. То есть это место должно стать источником уже чего-то нового, вот этого восприятия, нового истории. Но я не думаю, что нужны какие-то вот охранные меры, потому что нельзя консервировать историю, она теряет. Это очень ценно, и любой турист с любой точки, или ученый, или тот по списку ЮНЕСКО, он ориентируется об истинных сокровищах нашей земли. Поэтому я так думаю, вот тут вот и то, что только в этом году вот эти раскопки здесь на Ахбаур начались, хотя место известно давно и описано, эти же наскальные рисунки, петроглифы уже очень давно, говорит о том, что даже если мы раскопали, сделали, нам нужно потом все это опять придать первозданный вид. И только в этом будет узнать тайны и спрятать эти опять тайны. Мы находимся в сакральном месте, это Ахбаур. Ахбаур – это Восточно-Казахстанской области и совсем недалеко от города, буквально 38 километров возле села Сагар. Ахбаур, чем оно уникально, чем это сакральное место? Дело в том, что вот этот грот с надписями, его ученые относят, это 3000 лет до нашей эры были сделаны росписи охрой в этом гроте. Кроме того, здесь вот вы видите петроглифы. Петроглифы, которые ученые датируют 5-3 тысячи лет до нашей эры. То есть по подсчетам ученых этим петроглифам порядка 7 тысяч лет, 5-7 тысяч лет. То есть это действительно огромное расстояние, исторический промежуток, который просто поражает воображение всех наших гостей, студентов мы сюда привозим, зарубежных гостей. Ну и потом, когда говорим о сакральности этого места, вы знаете, само значение слова «Ахбаур» не только в значении белый, а в значении святости, в значении священности, сакральности. Да. И вот это вот место на Ахбауре великолепная ритуальная площадка, где буквально месяц назад Зейнулла Самашев, делая раскопки, вскрыл и нашел около 3000 артефактов. Вы представляете, это практически произошло 2019 год. До этого только описывали петроглифы, описывали эти надписи в гроте. И Курдаков тоже дает свои объяснения, для чего эти надписи. Но вот то, что в этом году Самашев вскрыл, поднял слой первой ритуальной площадки и нашел столько артефактов, это, конечно, просто уникально, поскольку эти артефакты относятся к поздней бронзе. То есть это финальная бронза начала раннего железа. То есть вы представляете, вот такого количества, такого объема материалов, найденных в одном месте. И
надеемся, безусловно, что будут продолжены раскопки, что в следующем году будет ниже слой сниматься. И то, что здесь жилища были, и люди здесь жили давно, об этом все материалы свидетельствуют. Здесь родник находится Акбастау, то есть тоже как священный родник. Вот Сагыр, село рядом, оно не только появилось там в советские годы, а, безусловно, здесь люди жили очень много лет назад. И вот вид сакральной площадки на Кызылтас, на Сорочью гору, все это, вы знаете, вот люди сюда приезжают даже специально, не только с дальнего зарубежья, с России, с Казахстана, приезжают просто медитировать, просто удивляться, восторгаться тем, какие уникальные исторические места, какие уникальные исторические надписи здесь сохраняются. Ну и вот благо теперь это внесено в список ЮНЕСКО. Вот теперь есть охрана здесь на Акбауре, есть вот ограждение от домашних животных. То есть это то, что делает, и то, что поддерживает вот наш акимат, то, что получились вот эти раскопки, это благодаря поддержки Ахметова, это благодаря тому, что вот ученого Самашева, да, его команду вот так вот поддерживает наша региональная акимат. Вы знаете, это очень много. То, что делается, это очень много, вот, кроме самой вот программы Рухани Жангору и так далее. Это, я полагаю, что сейчас пришло время, когда вот это все начинают изучать уже более комплексно. И вот непосредственно наши гости сегодняшние, вот эта вот экспедиция настолько разноплановая, казалось бы, да, и историки, и генетики, и антропологи, но именно они смогут вот так вот в комплексе увидеть, изучать, вот Еликесазы, какие замечательные восстановления делают, вот сейчас делится и директор института. То есть это, вы понимаете, это, ну, казалось бы, в 20 веке это было бы на грани фантастики. Просто по останкам, да, восстанавливать антропологический тип человека. То есть это все, наверное, пришли времена, когда это все воссоздается, раскрывается, изучается. Ну и слава богам, арвахам, что мы оказались с нашими гостями здесь, в таком сакральном месте. Енді бұл ұлы даланың тарихы, әсіресе мына жазба тарихқа дейінгі аралығы шексіз де шетсіз, ол туралы қазір бір жақ шеті ғана енді қолға алынып жатыр десе болады. Ұлы дала тарихының мысалы басқа жаққа бармай-ақ, осы Қазақстан жерін алып айтатын болсақ, біздің өзіміздің қазақ жерінің әрбір тасының түбі тарих. Біздің кешегі ата-бабаларымыз қоныстанған жұрты, олардың тұрмыс тіршілік еткен жері, бәрі. Оның бәрі күні кештен тылсым сыр ашылған жоқ. Ол енді түрлі себептерге байланысты, кешегі біздің өткен тарихымызға байланысты, соңғы бірер ғасырдағы осыларға байланысты көптеген нәрселер енді зерттелмей келді. Кей нәрселер зерттелсе де шет жағалап, аз мөлшерде зерттелді. Енді бұл зерттеу деген нәрсе кішкентайдан басталады. Бір жерде, бір төбені зерттеуден басталады. Мысалы, енді осындай зерттеулер қазір кішкентайдан үлкен ауқымды тақырыпқа қарай кетіп бара жатыр. Мысалы, біздің қолға алып жатқан программамыз, ұлы дала деген проекті, мұның өзі осындай келешектегі үлкен жұмыстың бастамасы деуге болады. Осындай жұмыстар енді алынып жатыр қолға. Ал енді бұл қазақ даласының шертетін сыры өте тереңде, өте тылсым деп айттық. Мысалы, басқа алысқа бармай-ақ қояйық. Мына тұрған мына петроглифтерді айтатын болсаңыз, бұл ұлы Еуразия даласының кез келген жерінен кезігеді. Батысы, сонау Қара теңізден бастап шығыстан Қытай қорғаны, соның арғы бергі жағына шектейінгі далалық аймақтардың бәрінен кезігіп отырады. Тағы да оларда үлкен ортақтық бар. Үлкен бір тақырып ортақ. Бәрінікі жаңағы бірін-бірі көп жағдайлар
жағдайларда мазмұны бір-бірімен қайталанып отырады. Бұл деген нәрсе нені түсіндіреді? Біздің арғы ата-бабаларымыз осынау үлкен кеңістікте тіршілік еткен. Біздің тарихымыз қазіргі Қазақстан территориясымен ғана шектеліп қалмайды. Қазақтың этно территориясы жаңағы өзіміз айтамыз ғой. Анау бір шығыста Қытай қорғанынан тартып өтіп батыста Еуропаға дейінгі үлкен далалық аймақта жатыр. Осыны түсіндіріп береді. Енді міне көріп жатырмыз. Бүгін өз бірнеше жерге бардық, киелі жерлер. Қарасаңыз, барлығы да біздің көне дәуірдегі тарихымыздан сыр шертіп. Бұндай дүниелерді алдағы жерде де қолға алу керек. Мемлекет тарапынан қолға алу керек. Қазақстан осы Еуразия даласындағы, мына далалық аймақтағы көшпелі мемлекеттердің көне дәуірде өткен. Соның бірден бір қара шаңырақтың иесі ретінде осы даланың көне мәдениетін зерттеуге Қазақстан күш шығару керек. Қазақстан ең бірінші бастама болу керек, бастамасын көтеру керек. Содан кейін барып халықарада қазір бұл үлкен тақырып, бүкіл әлемдік тақырып тарих ғылымында. Біз тек бұл даланы зерттеп жатқан тек қана біз емес. Алыстағы Жапония, арғы мұхиттың арғы бетіндегі Америка құрама штаттары, Еуропа барлығы да зерттеп жатыр. Шығыстың ғалымдарын барлығы. Біз соларменен мындай ғылыми байланыстарды арттырып, өзіміз бастама көтеріп, осындай үлкен проекттерді жүргізетін болсақ, алдағы жерде ұлы даламыздың көптеген қатпарлы сырлары ашыла береді деп сенемін. 20 с лишним лет мы работаем на этом памятнике. За это время сделано очень много. Во-первых, в 2008 году был создан государственный заповедник музей. Это уже хорошо. Создается потихоньку инфраструктура и научная, и туристическая, и музееведческая. Перед нами теперь стоят задачи, связанные с обобщением накопленного за 20 лет материала. Материалы все относятся к 4-3 векам до нашей эры. Накопленный материал позволяет внести какие-то коррективы в существующее представление о тех культурно-исторических процессах, которые происходили именно в это время, в этом регионе, в соседних регионах и на общем широком культурно-историческом фоне. И вот над этим мы сейчас работаем. Задача еще, значит, кроме создания туристической инфраструктуры, значит, после того, как мы более-менее уже создадим вот эту инфраструктуру, у нас стоит задача о подготовке документов для включения в список всемирного культурного наследия. И вот эта сегодняшняя наша встреча, выездная, можно сказать, эта комиссия, это дает как бы первый толчок вот в этом направлении. То есть это какие документы нужны, какие требования. И потихоньку будем заниматься с помощью наших коллег, которые знают, как это делать.
Мен осы Берел қорық мұражайының директоры Ахмадиев Жангелді Жанбекұлы боламын. 2015 жылдан бастап осы қорықты басқарып жүрмін, жұмыс істеп келе жатырмын. Берел ауылының тумасымын. 2015 жылы осы жерге келіп едім. Өзімнің бір азаматтық борышым деп осы елдің ұланымын, ұлымын деп келген мақсатым еді. Қазір Құдайға шүкір жұмыс жасап жатырмыз. Қиыншылықтар жоқ емес, бар. Алғаш келгенде осы елдің мына осы жәдігерлерімізді елімізге таратамыз деп көп жұмыстар істелді. Қазіргі кезде облыс тарапынан да, министрлік тарапынан да ерекше жақсы қолдау тауып отырмыз. Мүмкіндігінше елімізге, шет елдердің барлығына насихаттауға тырысып жатырмыз. Келушілердің саны өте көп. Болашақта еліміздің маңдай алды музей қорығындардың біріне айналарына кәміл сенемін. I am a cultural anthropologist. I am professor at the University of Louvain, and I do ethnographical and anthropological research here in Kazakhstan since 30 years now. And I began first to work with kachevniki, with pastures, and I lived and spent a lot of time in the yurt. And then I wrote a book about all this life and this life of nomadic people or semi-nomadic people. And then I began researches on the Barksi, and I met a lot of Barksi in Kazakhstan, in the eastern part and the south part of Kazakhstan. And I began a comparative research after that between all those practices and the one which are nowadays still in the northern part of India, in Ladakh. So it's mean on one hand it's a meeting between Sufism and shamanism, and on the other hand in India, in Ladakh, it's really the meeting between the, of course, different type of shamanism and the Tibetan Buddhism. So it's life first, it's our life, you know. Sometimes we meet people and after that your way is totally different. So I met long years ago in Brussels, in Belgium, the first delegation of Kazakh people who came for the first time. It was just after the collapse, you know. And then I saw a man writing on the same page with the alphabet, Arabic alphabet, Latin alphabet and Cyrillic alphabet, and also China's alphabet, and I was very really astonished about this, and I began to speak with him and ask if it could be possible to do ethnographic research in Kazakhstan, and he told me that on that time no ethnographic research was permitted in ex-USSR. It was only historical research,
But even though he invited me, he was a philosopher and working in the academic of science. And then I began to come through him, and after I met a lot of people, and step by step, really I find a colcos where nomadic people were, semi-nomadic people were still working, and so after that I met Barxis, and so now I'm here. I would like to begin by this sovremeni or everyday life nowadays Islam, which is a special type of Islam, of course, in Kazakhstan, coming from the history. But I always told, and I still thinking that Islam in this country is a kind of mask. I would say, telling that it's not a joke, or it's not for theater, or I don't know. No, it's really just because it's cover everything, but fundamentally, so inside of the practices or in the everyday life of people, what I see, it's not so much Islamic. It's much more links with ancient way of life, and that probably people don't know exactly why they do or practice something today, but some gesture, some posture, some way of organize rituals, and in all the everyday life, it's possible to see, of course, that it's a Muslim country, but not so deep as we could find in the Arabic country or in others country where Islam was first happening. And then I am much more interested by what are under the Islamic cover here, which is really, for me, it seems to me, really links with the ancient time and the everyday life of people long years ago. And so you could find in different places, for example, near a mausoleum or tombs, you could find always a tree with materials that, or a part of clothes that people just put on it, and you could find water, a source, and always stone. But all these three components, they are totally not coming from Islam. It's really a shamanic way of thinking. Your links with the environment and what you have to do or to deal with all the invisibles around you. It's not only one God somewhere, but it's still, it seems to me, thinking of the Tengri, or much more linked with Tengris, more with shamanism once again. So as we told all those days with Merwert Abu Seitova, I think that we have a huge work and huge future in pursue our work with others disciplines, and especially our colleagues that we met during our mission now. Of course, archaeology, genetic, and biology, but I am also thinking about linguists. I think it could be really very interesting to work with linguists in order to pursue this first step of this very huge question of the big step, and the civilization who lived in the steppes, but the different civilization, and also what is still now going on in steppes in the everyday life nowadays. So I think that we still have a lot of work just around this question, because it's a very huge one,
And even if we work on it since now more than 2 years, it's totally not closed. It's totally open, you know. So and we saw that very well in all the discussions we have in the buses or in just informal discussion, which are very deep, strong, interesting, and that we really have to pursue in a new project. Indeed, the first time I visited Kazakhstan, and I had, as usual, as every time when we go to a new country, you have prejudices, you have some ideas, and because I had been advised that we would visit the steppes. I had some idea about the steppes, and I completely underestimated the huge diversity of Kazakhstan. We have seen numerous landscapes, but very different from one another. Sometimes from 1 hour to another, it's a different landscape, a different mountains, trees, or very dry, or anything. And so I did not expect such a diversity. That is the first point. The second one, which struck me, is about the force of the group here. I come from a country where we are more individualistic, more isolated somehow, and here the fact that we started as a group, we remained a group, we did everything together, and that we exchanged a lot, so that you and others were complete strangers to me 1 week ago, and now I have the feeling to know, not to know profoundly, but to know something about all of you. And once again, as I already said before, I didn't speak your language, neither Kazakh nor Russian, but still at the same time, and it's quite mysterious, I had the feeling of understand all the members of the group, to discover their character, their personality, the variety of their ideas and things like that. And that's all impressions about this week. Well, I think so. No doubt that Altai on the one hand, and here the national park on the other, deserve to be preserved and more largely offered to people, and including tourists, I'm sure, with some basic conditions, because if you have too many tourists, they destroy everything, of course. But having said that, I think that these places are worth seeing, worth discovering, and that is so it's some sort of patrimonial wealth, not only for Kazakhstan but for humanity. The second thing is the evidence of all these prehistoric and historic civilizations here. And there is a huge effort to do, to not only to preserve, but to
to develop, make research, and from a scientific point of view, so as to let not only Kazakh people, but also all people who are interested in archaeology and history, so as to help people discover the richness of your past. And this is another thing which struck me. It's very interesting here, from a geological, from an ecological point of view, from a religious point of view, from, of course, an historical point of view. It's here, it's fascinating. So, attracting more scientists or tourists with scientific aspirations would be undoubtedly possible here. But you have, I think in Kazakhstan, you'll have to raise the scientific niveau, the scientific level of explanations for the guides and the written explanations, the books or the brochures will have to be developed with the help of scientists, and your scientist can do the job. It's very fine to say, excuse me to say that, but it's very funny to say, oh, look at this mountain, it looks like a pregnant woman, or look at this mountain, it looks like a rabbit or whatever. It's much more interesting to say, where do they come, how can we explain these mountains? What kind of nature, what kind of animals, what kind of biodiversity. If you meet these conditions, no doubt that you have a huge future for attracting scientists and scientific tourists. I wear a name in Belgium whose origin is just unknown. And very often in our discussions, in family discussions or with friends or relatives or colleagues, they kept asking me, Yerалы, it's a strange name, it's not a Belgian name, where does it come from? And I always said, I don't know, I just don't know, because I have we have no memory, we have no genealogy. So once I thought that in Hungary I found some names which were quite similar, but not exactly. But no, never in my life so many people around me said, oh, but that's a name from our country, and which happened here. So it was, yes, once again funny, interesting too, and but of course I'm afraid it will just remain a possibility for me, because how can we be sure of that? Maybe with a genetic analysis of my blood, but I don't know. But once again, it was a funny and a very interesting situation. Менің атым Токо Фудзимото. Жапонияда ұлттық этнология музей деген бір музейде жұмыс істеп жүрмін. Осы Қазақстанға бірінші келгенім 98 жыл еді. 99 жылына бастап Алматыдағы Сулейменов атындағы Шығыстан институтында стажировкада болдым. Осы енді жыл сайы Қазақстанға келіп, зерттеуімді жалғасып тұрмын.
Қазақстанда тұрған уақытты бәрі қосқанда 4 жылдай болды. Мен жұмыс істейтін жері музей деп аталғанмен, ол ғылыми институт сияқты. Сонда мен негізі қазақтардың салт дәстүрлерді зерттеймін, этнографпын. Музейде бірақ сол қазақтарының мәдениеті ғана емес, жалпы Орта Азияның мәдениетін зерттеп отырмыз. Орта Азияның халықтың экспонаттарды музейге қойып, соны Жапон халқына көрсететін менің жұмысым. Енді мен бірінші Қазақстанға келгенде, осы Қазақстанда қалай оқимын, қалай этнографиямен айналысамын деп уайымдап жүргенде, бұрын Қазақстандағы Жапония елшілігінде істеген Мансюк Нұрсейтова апай маған көмектескен. Ол Шығыстану институтында жұмыс істейтін Мерат Қуатовна Абысейтова апаймен таныстырды. Сол кісілердің көмегімен енді мен осы Қазақстанда этнографиямен ол кісілері маған Қазақстанда оқуға этнографиямен айналысуға мүмкіншілік берген. Одан кейін осы Баянауылға келгенде Павлодарда сол уақытта істеген Жасыран Құдайбергенович Шаймарданов аға маған көмектесті. Сосын қуандық Машхур Жүсіп Копиевтің ұрпақ болып келетін Қуандық аға маған көмектескен. Сол кісілерінің арқасында мен осы жаққа келгенмін. Енді осы жолы келгенде сол Алтайда Жасыран Құдайбергенович аға сосын осы Баянның экспедицияны ұйымдастырып тұратын Алтынбек Нұхолы аға бізге көмегі көрсетіп отыр. Ол кісілерге өте ризамын. Енді жұмыстарым, істе бастаған жұмыстары дами берсін деп тілеймін. Тағы не айтайын. Осы болашаққа дейін осы Қазақстанның керемет табиғат сақталсын, сосын қазақтардың салт дәстүрлері өте керемет деп ойлаймын. Ол әлем жүздің кісілері соны білсін, қазақтардың мәдениеті көп халық білсін, шетелге дейін жетсін деп тілеймін. Енді Қазақстанда тарихи жерлері өте көп. Мен осы Қазақстанға келген себебім, мен бірінші университетте оқып жүргенде Орта Азияның халықтың тарихын оқыдым. Соның ішінде көшпенді өмір сүрген халықтың тарихы маған өте қызықты болған. Сол себеппен осы Қазақстанға келген едім. Кейін сол мамандығымды тарихына этнографияға көшіргенмін. Сол себеппен де мен тарихқа, тарихи жерлерді көруді өте жақсы көремін. Осы Баянауылда мысалы Мұса Шормановтың зираты бар, Қаныш Сәтбаевтың туған жері бар. Сосын енді мен осы 2002 жылы Баянауылға бірінші келгенде Машхур Жүсіп Копиев атаның зиратына бардық, бірінші барғанбыз. Сол Баянға келгенде бірінші барған сол кісінің зираты болды. Сол кезде кішкентай үй сияқты кесені болған. Енді қазір үлкен кесені салынған. Соны көріп қуанып отырмын. Машхур Жүсіп атаның істеген ісі өте зор деп ойлаймын. Сосын енді сол уақытта Турайгуров ауылға да келгенмін.
бірақ сол сака құрған сакалардың құрған болғанды мен білген жоқпын. Кеше сол құрғанды бізге таныстырды. Осы Баянаулда 2 жыл тұрғанмен сол көне тарихын онша білмей осында тұрғанмын деп ойладым. Өте керемет құрған екен, оған таң қалдым. Енді Алтайда жүргенде біз Берерге бардық. Астанада бұрын музейде Берерден шыққан артефакты көргенде мынау қандай керемет артефакты шығып тұр осы Қазақстанның жерінен деп ойлап таң қалғанмын. Енді аттарға мейіз салып көмген мен үшін өте қызықты болған. Соны реконструкциясын Алтайда көрдік. Сол құрғанның кіргенміз. Сосын сол жерден шыққан зат реплика емес үшін сол жерден шыққан заттың көріп қатты қуанып кеттім. Өте керемет заттар. Бір сөзше айту қиын әрине, бірақ өте қонақ жайы, көңіл ашық деп ойлаймын. Мен осы Баянаулда Тендик ауыл, қазіргі Мысашырма ауылында тұрғанмын. Жұмагүл Ахметова апай сол кезде мектептің зам директор болып жұмыс істеді. Сол кісіні үйінде болғанмын. Шетелден келген адамды өзінің қызы сияқты қабылдау деген өте қиын деп ойлаймын. Дегенмен сол Жұмагүл апайдың отбасы бәрі мені қызы сияқты, бір туыс сияқты қабылдады. Оған өте ризамын. Бар деп ойлаймын. Мысалы, үлкен жерді сейрау салты бір-біріне ұқсас. Сосын Жапонияда мысалы, ер адамы бірінші жүреді, әйел жері соның артынан жүреді, дәстүр бойынша. Қазір Қазақстанда енді әйел жерді бірінші жібереді, бірақ дәстүр бойынша негізі ер адам басты болған деп естеймін. Сол жағынан да ұқсастық бар. Дегенмен сол ұқсамайтын жерлерде көп, шынымды айтсам. Ол табиғатқа байланысты деп ойлаймын. Осы қазақтар кең далада өмір сүрген көшпелі халық болған. Олардың тағамдары сүт пен ет көбіне. Жапонияда біз отырғыш халықпыз. Көкөністерді көп жейміз, күрішті көп жейміз, майды онша көп жемейміз, етті аз жейміз, балықты көп жейміз. Сол сияқты айырмашылығы бар. Енді біз Жапонияның қазақтанушы, Жапонияда Қазақстан туралы зерттейтін бірнеше ғалым бар. Уяма Томохико деген бір мықты ғалым, тарихшы. Ол кісімен бірге екеуміз Қазақстанды бөлуға арналған 60 тарау деген сондай кітапты Жапон халыққа дайындағанбыз. Ол қанша адам, көп адам қазақ туралы жазды. Біреу тағамдары туралы жазса, біреу қазақтардың киімі туралы жазған. Көбіне жапондар сол кітаптың тарауды жазды. Дегенмен сол Алматыдағы Шығыстану институтында жұмыс істейтін Жапонияны зерттейтін ғалымда сол жапондар үшін Қазақстанды түсіндіру, жапондарға Қазақстанды түсіндіру үшін бірінші тарауды жазды. Сол бірігіп жапондар мен қазақтары бірігіп жұмыс істеп, сол Қазақстанды білуге арналған 60 тарау деген сондай кітапты жазғанбыз. Енді бірінші
ол кітап 2015 жылы шыққан. Енді шыққаннан кейін 1-2 айдың ішінде бірінші басқан кітаптар бітіп қалды, бәрі. Оғанша Жапонияда сондай кітап болмағандықтан Жапон халқы сол кітапты алған, сатып алған. Сосын енді бірнеше айдан кейін енді екінші бастырған. Енді біз бұлай зерттеп, ғылыми журналларға да статьяны шығарамыз, мақаланы шығарамыз. Ғылыми зерттеуді монограф қылып та шығарамыз. Дегенмен көп халық оны оқи алмайды. Енді ғалымдар оқиды, бірақ көп халыққа ол, қалай айтсам, аса қиын болып кете ме? Көп халық онша оқымайды, бірақ сол Алпыс тарау деген кітап көп халыққа арналған, популярная книга болған. Сол көп халық оқыған деп ойлаймын. Маған ең ұнайтыны қостар деген өлең, халық өлең. Мен осы Баянаулыға бірінші келгенде Шығыстану институтында жұмыс істеген ғалым Айтжан Нұрманова мен бірге келгенмін. Айтжан Нұрманова сосын сол уақытта Шығыстану институтының директоры болып жұмыс істеген Мерет Қуатовнаның туыс болып келетін Гүлназ. Павлодарда тұратын Машһүр Жүсіп Қопиевтің ұрпақ болып келетін сол кісімен үшеуміз келдік. Сол уақытта Айтжан сол қостар өлеңді маған үйреткен. Оны философия мағынасы бар деп ойлаймын. Адамның өмірі туралы, табиғат туралы айтқан өлең маған өте ұнайды. Жаз өмірім, мәз өмірім қысқартып, бара жатыр құс қайтып. Зымырайды мені бала кезімде, бір жартетіп өте шыққан сезімде. Бір жартетіп өте шыққан сезімде. Құстар сызылып